Бүгін біз осы жұртшылық болып, осы ғазиз бауырымыздың осыдан 10 жыл бұрын қайтыс болғанын еске алып жатырмыз. Ғасырлармен жаңғырып, көрген жанды таңғалап, Торан Тарас жерінен батыр шығу заңдылық, бейбіт күннің батыры, елінің боп тірегі, ел деп соқты ақыры, ғазиздің жан жүрегі, ел есінде ерлігі, сақтап қалған елдігін, батырлар мен кешегі, терезеңде тең бүгін, бабалардан руғдар, ерлігі сақтап. Жол сер террористтің жолын кесіп, өз өмірін құрбан еткен халық қаһарманы, полиция капитаны Ғазиз Сәдібекұлы Байтасовтың ерлігін еске алу үшін жиналып отырмыз. Имя Газиза Байтасова, а также всех сотрудников и военнослужащих органов внутренних дел, отдавших свои жизни ради спокойствия и благополучия граждан, стабильности и благополучия в стране, они всегда будут служить примером мужества и образцового исполнения служебного долга по охране общественного порядка, борьбе с преступностью, защите конституционных прав и свобод наших граждан. Батырлар мен кешегі, терезеңде тең бүгін, бабалардан руғдары, ерлігі. Облыс әкіміне, біздің қала әкімдеріне, өзінің басшыларына, өзінің әріптестеріне, ғазиздың әріптестеріне, бүкіл қазақ халқына алғысымды білдіремін. Ел есінде ерлігі, сақтап қалған елдігін, батырлар мен кешегі, терезеңде тең бүгін, бабалардан руғдары, ерлігірді сақталып, жүрсін ұрпақ ертеңгі, өзіңменен мақтанып. Жамбыл облысы полиция департаментінің абыройы болған батырымыз осыдан 10 жыл бұрын азаматтарды террористтен қорғау кезінде дәл осы жерде ерлікпен қаза болған. Әріптесіміз қауіпті де қарулы қылмыскерге қарсы тұрып, қаншама адамдардың өмірін құтқарды. Бүгінгі шараға келгендерге, сондай-ақ қала тұрғындары мен қоғам өкілдеріне ерекше алғысымызды білдіреміз.